Сәлем қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен дәмі өте керемет, сочный болып шығатын жасалу жолы өте оңай чебурекидің рецептімен бөлісетін боламын. Сырттары дәл осылай дөңгелекше етіп пісіп шығатын болады. Егер де рецепт қызық болса соңына дейін қарап, жоғалтылмас үшін каналыма подписаться жасап, қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдымен електен өткізген ұнымызға аздаған сұйық майымызды құйып, жақсылап ұнымызбен араластырып, кішкене крошка дайындап алатын боламыз. Бірінші қасықпен, сосын қолдың көмегімен жақсылап, маймен ұнды жақсылап араластырып алатын боламыз. Достар, керекті заттардың грамм мөлшерлерінің барлығын осы видеоның төменгі жағында описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Дәл осылай қолмен жақсылап араластырып аласыздар. Міндетті түрде қамырын дайындаған кезімізде ұнымызды еректен өткізіп, кез келген затты ұнымызды еректен өткізіп жасауымыз керек. Дәл осылай жылы қайнап тұрған суымыздың үстінен аздаған тұзымызды салып, жақсылап тұзымызды ертіп алып, суымызды аз-аздан құя отырып, қолдың көмегімен қатты емес, не жұмсақ емес қамырымызды елеп дайындап алатын боламыз. Бізде дәл осындай қамыр дайын болып шығады. Енді осы қамырымызды алып, пышақтың көмегімен 50 миллиграммнан осылай таразыға қойып, бөліп алсаңыздар болады. 50-55 грамм шамасында көз мөлшерімен дайындап, барлығын осылай дәл видеодағыдай етіп дөңгелек зубала жасап, бетіне кез келген сүлгіні жауып, тындыруға қойып қоятын боламыз. Қамырымыз тынып дайын болғанша біз салмасын дайындаймыз. Салмасына осылай тартылған етпен майдалап, ұсақтап туралған пиязымызды қосып, татымына қарай тұзымызды, қара бұрышымызды салып, жақсылап екеуін мыжғылап, бір келкі масса болғанша мыжғылап араластырып аламыз. Бізде дәл осындай масса дайын болып шығады. Енді осы жаңағы тынған қамырымызды алып, дәл видеодағыдай етіп, қамырымызды жұқа етіп жайып алатын боламыз. Барлық түйілуі осы видеодағыдай етіп жасайсыздар. Осылай жұқа қамыр етіп, үлкен қылып жайып аласыздар. Және біз фаршымыз салған кезде көп мөлшерде салудың қажеті жоқ, себебі біздің фаршымыз таза піспей қалуы мүмкін. Осылайша фаршымызды бір ас қасығын салып, дәл видеодағыдай етіп жайып аласыздар. Қамырымызға жұқа етіп жайып, осылай бірінші бетіне жабыстырып, шеттерін жақсылап басып, енді шетін тағы да нығыз болу үшін, осылай әрі әдем болу үшін, осылай шанышқының көмегімен сырттарын дәл осылай видеодағыдай етіп басып аласыздар. Осылай етіп чебурекіміздің барлығын дайындап түйіп алатын боламыз. Енді осы қамырларымыздың бәрін сүлгіге қойып, барлығын бірден түйіп дайындап алғаннан кейін майды алдын ала қыздыруға қойып қоятын боламыз. Қызып тұрған майымызға чебурекелерімізді сала отырып, қатты қыздырмау керек майымызды. Орташа көлемде қызған майға салып, екі бетіне дәл видеодағыдай етіп, қасықтың көмегімен бетіне осылай майды құя отырасыздар. Қасықтың не болмаса осылай пирожки, осылай зат пісіргенде қолданатын қысқыштарыңызбен жазсаңыздар болады. Міне видеодағыдай етіп, осылай майды құя отырып пісіресіздер. Барлық чебурекелеріміз дәл осылай пісіресіздер. Егер де достар рецепт ұнаған болса, міндетті түрде каналыма подписаться жасап, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар.